Қарлығаш ханымға мен алғысымды айтып, өзімнің отзывымды айтқым келеді, шын алғысымды. Қарлығаш ханымға ең бірінші келгенде, ол кісіні ең бірінші көрген уақытта мен ол кісінің ішкі жан дүниесін және көзі маған ұнады да, Қарлығаш ханым, мен ештеңені білмеймін, көзім сіздікі сияқты күлсе болды деп, сол кісінің консультациясына қатысқан болатынмын. Шүкір, иншаллах, ол кісінің наставничествосын алып, көп өзгерістерге жеттім. Осыған дейін жүзімде күлкі болмайтын, үнемі қайғырып, сол бір ескі өмірлерімді қайта-қайта еске алып деген сияқты нәрселерге көп кете беретінмін. Ол кісі на качество дейді ғой, сапалыққа жұмыс жасайтынына әбден көзім жетті. Әрбір состояниеға келген сайын ол кісінің маған үнемі қандай состояниедесіз, жақсы болыңыз, жаман состояниеде болсаңыз да үнемі маған ақпарат беріп тұрыңыз деп хабарласып, жағдайыңызды сұрап, бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатыр, қандай қуанышты сәттеріңіз болып жатыр, қандай ренішті сәттеріңіз болып жатыр, сол туралы ақпарат берсеңіз, мен сізді қалай бағыттаймын, сол жайында мен сізге сұрақтарыңызға жауап бере аламын деп үнемі бұл кісі маған бағыт-бағдар беріп отырды. Әрине, бұл нәрсеге адам жетеді ғой, бірақ когда у вас нету